Наурыз мейрамын тойлауға еңбектеген баладан еңкеген қартқа дейін жиналды. Жастар білек күшін сынап, арқан тартыста, мергендер көздеп атып, ұтысқа ие болды. Көпшілік ұлыстың ұлы күнін жоғарғы деңгейде атап өтті. Бақытты бала жобасы аясында мерекеге 100-ден астам мүмкіндігі шектеулі бала қатысты. Наурыз мерекесі құтты болсын. Осында адамдардың барлықтарын осы мейрамды тілектер орындалай берсін. Осы наурыз мерекесінде бақыт әкелсін барлығы. Мәртөк ауданынан шыққан құрметті журналист мереке кезінде аудандағы ақындарға тарту жасады. Өлең жырларын жинақтап, кітап етіп шығарды. Мейрам күні жаңа туындының тұсаукесері өтті. Өлең жазатын талантты жастардың шығармашылығын қолдау мақсатында осы 18 жылдың алғашқы 90-ында жинағын шығарып беремін деп уәде етіп едім. Соны орындадық. Мәртөк таланттары деген кітап жарық көрді. Алғы сөзді Мәртөк ауданының сол кездегі әкімі Нұржауған Қалауов мырза жазды. Кітап екі бөлімнен тұрады. Алғашқы бөлімде талаптың менің тұлпарым деп аталады. Екінші бөлім жыр жазамын жүрегімнен деп аталады. Жылдағы дағдыдан жаңылмай Наурыз көже пісірілді. 100 мүгедек балаға мейрамханада мерекелік дастархан жайылып, концерттік бағдарлама ұсынылды. Әсем ән әуелеп, күмбірлеген күй төгілді. Ұлағат Арғынұлы, Ақтөбе телеарнасы.